Қуаныш Шонбай екінші болма кітабының түйіні. Байқасаң, бұл кітапта революциялық ештеңе жоқ. Алғы сөзде уәде еткенімдей, жеңіс туралы көрген-білгеніммен аянбай бөлістім. Мұны жазудағы логика қарапайым еді. Тренингіме келуге мүмкіндік таппайтын барша қазақтың баласына бір идеяны жеткізу. Сен лузер емессің. Бірінші болып туғансың. Ендеше барға қанағат қылма. Кедей отбасында, бай отбасында, ауылда, қалада қыз болып, ұл болып, сұлу болып, сұрықсыз болып, сау болып, мүгедек болып, қандай жағдайда, қандай сипатта дүниеге келсең де, бұл сені тек қана сені падесталға көтеру үшін жаралған дүние. Қандай жағдайда өмірге келсең де, осы өмірге келу фактының өзі үлкен мүмкіндік. Саған қалай мақсат қою керегін, мақсат қоюдың мәні мен жолдарын көрсеткім келді. Түсінікті болу үшін мақсат деген сөзді нысанаға ауыстырдым. Мақсатқа жету жолында қандай ішкі қасиеттеріңді дамытып, қайсысынан айырылу керегін айтуды жөн көрдім. Және осы жолда өзіңмен жұмыс істеудің, біліміңді дамытып, тәжірибе жинауды жай ғана ақшаның соңында зомби емес толыққанды тұлға болудың маңыздылығын жеткізгім келді. Себебі ұлы жетістіктерге дайындалып шыңдалу керек. Тіпті сөздікте де дайындық сөзі жеңіс сөзінің алдында тұр. Дегенмен бәрінен бұрын саған адамның еркі әлемдегі ең құдіретті күш екенін айтқым келді. Лашықта туған шығарсың, бірақ мәңгі бақи лашықта өтуің шарт емес. Қазір білімің шамалы болуы мүмкін, бірақ өмір бойы сауатсыз болып өту шарт емес. Мінезің нашар шығар, өмір бойы сондай жексұрын болып қалу маңдайға жазылмаған. Қазір денсаулығың нашар шығар, ешбір диагноз еңсерімсіз емес. Қаншалықты ауқатты, білімді, тартымды, табысты, сау боламын деп шешсең, соншалықты деңгейде көрінесің. Нысана қой деп бәрінен бұрын айтқан себебім, онсыз адамның бағдары жоқ. Өз арманыңды орында. Болмаса өзгелердің арманын орындайсың. Сен қызметші емес қожайынсың. Әзірге банкте есеп-шоттың, қарамағында қызметкерлерің, тіпті жеке баспанаң мен көлігің, тіпті диплом болмауы мүмкін. Бірақ сенің иелігіңде бүкіл дүниені бағындыра алатын күш бар, ол өзіңсің. Және сенің тағдырың. Өз тағдырыңның, өз өміріңнің қожайыны екенін шын мәнінде сезінген сәтте саған қанат бітеді. Кедергілердің бәрі оңай еңсеріледі. Түсінемін, адамдар қорқуы мүмкін құлаудан. Сол үшін де қанатын қомдап ұстайды, ашпайды. Өзінің межелерін төмендетеді. Мен онымен келісе алмаймын. Амбициялы болу керек, ашқарақ болу керек. Көбірек көруге, көбірек білуге, дүниеден көбірек алуға. Президент, бизнесмен, медиа жұлдыз не қаласаң да қолынан келеді. Ешқандай кедергі жоқ, жолым ашық деп ойлаған адамның жол расында ашылады. Ұлы істерге лайық сәтті күтіп жүрмедің, ендеше құттықтаймын. Дәл осы сәт, сол сәт. Қазір сен жеңіске жеткізетін құрал-саймандардың бәрін қоржыныңа салдың. Енді тек қана алға жылу қалды. Егер өсуге, білім алуға дайын болсаң, дүниеге ең мінсіз жаратылыссың. Ең биік армандарға жетесің. Бәлкім күндердің бір күні келіп маған дәріс оқып кетерсің. Сонда өзімді бақытты сезінер едім. Бөліс дейтін философиялық жеміс бергенін көргенім үшін. Бір нәрсе анық болса, ол кемшіліктердің, кедергінің бәрін жеңуге болатыны. Негізгі мақсатым сені проблемаларға шошайту емес, қайталанбас қабілеттеріңмен, болмысыңмен, мінезіңмен ерекше жаратылыс қазына екеніңе сендіру, бірінші болуға лайық екеніңе сендіру. Сондықтан екінші болма. Бұл кітапты оқып шығып, саған алтын уақытыңның бір бөлігін арнаған, маған алтын уақытыңды бір бөлігін арнағаның үшін үлкен алғысымды білдіремін. Бәлкім болашақта жолдарымыз тоғысып жатса, осы кітапты маған көрсетуді ұмытпайсың. Қажетті жерін сызылған, керек парағы қайырылған болса мен тек қуанамын. Себебі кітаптың оқырман кәдесіне жарағаны, ойға алған мақсатымның анықталғаны, еңбегімнің зая кетпендігі білемін. Сонымен қатар, күн сайын жанымнан табылып менімен бірге дамуға мүдделі болған, менің өзгеруіме, нәтижеге жетуіме куәсі болып келе жатқан жақындарыма, достарыма, қызметкерлеріме шынайы алғысымды білдіремін. Маған алтын уақыттарыңды бөліп, өз өмірлерінен орын бергендерің, ал менің жүрегімде өздерің ойбалар орын алғандарың үшін, қолдап демегендеріңіз үшін, сенім артқандарыңыз үшін мың алғыс. Екінші болма кітабы.